Атырауда қала аумағында және қалаға қарасты округтерде аялдамалар орнату жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Қалалық әкімдіктің мәліметінше жоспар бойынша жыл соңына дейін жаңа 100 аялдама орнату жоспарланған. Бүгінде кезек бойынша қолданысқа берілуде. Атап айтсақ, Жұлдыз ықшамауданы Жаңаталап ауылдық округі Құрманғазы ауылы Дамба елді мекенінде жұмыс қарқынды жүріп жатыр. Атыраулық ардагерлер мемлекет басшысының әділетті Қазақстанның экономикалық бағдаратты жолдауын талқылады. Бейнеконференцияға аудандардағы ардагерлер кеңесінің төрағалары мен басқарма басшылары қатысты. Мақсат президент жолдауын талқылап жүктелген міндеттер мен тапсырмаларды талдау. Атыраулық аға буын өкілдері биылғы жолдауды талқылау үшін бір үстелге жиналды. Қариялар мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жыл сайынғы жолдауын қалт жібермей ел арасында насихаттап келеді. Ел ағалары биылғы жолдаудың ерекшеліктеріне тоқталды. Мемлекет басшысының жаңа жолдауы сан салаға серпін береді дейді қариялар. Әсіресе экономикалық дамудың басты бағыты болып саналатын атом электр станциясының құрылысының қоғам талқысына түсіп, халықтың таңдауына берілуі құқықтық демократиялық ел екендігімізді айшықтайды. Мен өзім Францияның мамандары, яғни Францияның француз ғалымдарының несіне бөлім болып тұрады. Стажерлері болғандықтан, жалпы француздар қазір Еуропадағы өз ондай мемлекет шектеулі. Сондықтан да біз оны тәуелсіздікке де осы жағынан енді субъективті пікір. Сондықтан француздардан қалған жақсы көреміз. Ал бірақ енді қалай жетеді, оны әрине үкімет Жиында ардагерлер жолдауда қамтылған мәселелер орынды деп санайды. Мәселен, жаһанды алаңдатқан су мәселесі елімізбен қатар облысымыз үшін басты проблемаға айналып отырғандығын айтты. Әсіресе трансшекаралық өзендердің суын үнемді пайдалану, салықтық төлемдерді жеңілдету, ауыл шаруашылығын дамыту, оның ішінде сырттан келетін импорттық тауарлардың орнын отандық өнімдермен алмастыратын кез келгенін айтты ардагерлер. Ардагерлердің ендігі жоспары жолдаудағы жүктелген жұмыстардың атқарылуын атқарушы билік органдарымен бірлесе бақылап іске кірісу. Серік Жексенбайұлы, Алихан Таңатов, жаңалық қызметі.